армысыздар. Жетісу арнасында қорытынды жаңалықтар. Студияда мен Мадина Мұратбекқызы, сурт аудармада Айгүл Жұмашқызы. Инфляция өсім, қымбатшылық тоқтар емес. Қаңтар қорытындысы негізінде жалпы инфляция 1,1%, ал азық-түлік бағасындағы өсім 1,4% болыпты. Ал Алихан Смаилов жылдық инфляцияны 9,5%-дан асырмау керек деп жоспар қойып отыр. Осы мақсатты орындау үшін үкімет қандай шаралар қабылдап жатыр? Азық-түлік бағасын тұрақтандырудың жаңа тәсілдері қандай? Елордадағы тілшіміз айтсын. Үкіметте екі үлкен мәселе қаралды. Бірі әрі негізгісі халықты қажытқан қымбатшылық. Сауда және интеграция министрі қымбатшылық жоғары өңір деп Ұлытау, Маңғыстау, Астананы атады. Алайда бәрімізге белгілісі азық бағасының құбылып, құтырып тұруы барлық аймақта байқалып жатыр. Тіпті күн сайын өзгеретін сөредегі бағаға халықтың еті өліп, көзі үйреніп кеткен. Қымбатшылық деп қақсағаннан қайыр жоқ деген түсінік қалыптасып жатыр бұқара арасында. Әрине, мұндай ойға келген жұртты түсінуге болады. Бағаны тұрақтандыр деп президент пәрмен берет, алайда үкімет пен жергілікті органдар бағаны бақылай алмай отырғаны жасырын емес. Әкімдерге бағаны ұстау үшін қажетті тетіктердің барлығын бердік, қаржы да бөлінді, бірақ баға бәрібір өсіп келе жатыр. Әкімдіктердің тиімді жұмысын көріп отырғанымыз жоқ. Жергілікті жерлерде аталған мәселелерге салғырт қараудың салдарынан бағаның өсуі тоқтайтын емес. Иә, солай. Әлеуметтік маңызы бар 19 азықтың 11-і қымбаттаған. Тіпті өзімізде өсетін көкөніс құны да шарықтап барады. Мәселен, пияздың өзі 22,5%-ға қымбаттап кеткен. Сондықтан осыдан 10 күн бұрын пияз экспортына 90 күнге шектеу қойдық. Шектеуден нәтиже болса жақсы. Бұлай айтуымның себебі көкөністі сақтайтын қоймасы жоқ кәсіпкерлер өнімін күзде экспорттап жіберуі де мүмкін. Өзіміздікін шекара асырмай алып қалармыз. Ал шикізаты шеттен келетін өнімдер мен импорттық тауарларды қайтпекпіз. Олардың бағасы да еселеніп жатқаны жасырын емес. Саудадағы делдал мәселесі тағы бар. Енді бағаны бақылау фискалды чек арқылы қадағалауға алынбақ. Әлеуметтік маңызды бар азық-түлік тауарларына электронды шот фактураны міндетті жазып беру бойынша пилоттық жобаның қолданысы өнімсіз делдалдарды анықтау және оларды жеткізу тізбегінен шығару үшін арнайы 2023 жылдың соңына дейін ұзартылды. Электронды шот фактура ақпараттық жүйесінің деректері баға белгілеу тізбегін бақылауға және сауда үстемесінің асып кету фактілерін анықтауға мүмкіндік береді. Сонымен үкіметтегі жиынды қорыта айтсақ, енді бағаны бақылау кассалық аппараттар арқылы жүргізіледі. Әрі тұрақтандырудың өңірлік рейтингі тұрақты түрде жарияланып тұрады. Сондай-ақ өндірушілерге қарыз беру тәсілі қайта қаралмақ. Тұрақтандыру қорларын құру тетігі де өзгереді. Форвардтық сатып алу шарттарының бірыңғай формат әзірленеді. Бағаны тұрақтандыруға арналған үкіметтің жаңа әдіс тәсілдерінің нәтижесі қандай болмақ, уақыт көрсетеді. Меруерт Қыдырбайқызы, Аманжол Мықтыбай, Сөтел арнасы Елордадан. Аманаттың партиялық құрамы 75% жаңартылды. Әр бесінші кандидат жас буын өкілі. Партия төрағасы Ерлан Қошанов съезд барысында осындай дерек келтірді. Бүгін Астанада Аманат партиясының съезі өтті. Мәжіліс сайлауына ұсынылатын кандидаттардың тізімі бекітілді. Бас аяғы 119 адам. Мәслихаттар сайлауына партиядан 3821 үміткер бар. Съезде Жетісу және Ұлытау облыстарының әкімдері партияның саяси кеңесінің құрамынан шығарылды. Партияның саяси кеңесінің құрамынан Ұлытау және Жетісу облыстарының әкімдері шығарылуы туралы мәселе ұсынылды. Сондай-ақ жаңа облыстардың құрылғанын ескере отырып, барлық өңілдердің өкілдігін қамтамасыз ету үшін саяси кеңестің құрамына жаңа мүшелер енгізіледі. Олар Алматы облыстық филиалының төрағасы Қуат Байғожаев, Абай облыстық филиалының төрағасы Қуаныш Сүлейменов және партияның атқарушы хатшысы Елнұр Бейсенбаев. Делегаттар аталған ұсынысты бір ауыздан қолдады. Каждый пятый наш кандидат представитель молодого поколения. Біздің әрбір бесінші үміткер жас буын өкілі. Бұл мемлекет басшысының реформалар мен партия бағытын жүзеге асыруға қабілетті жарқын көшбасшылардың жаңа шоғыры. Біз әлемге өзгелердің көзімен қарай аламыз. Біз халыққа жақындай бастадық. Жайлы кабинеттерден шығып, адамдармен зауыттарда, базарларда, аулаларда және ауылдарда ашық сөйлесіп жүрміз. Біз күн сайын адамдардың проблемаларымен, қажеттіліктермен өмір сүреміз. Және оларды шешу үшін жауапкершілікті өз мойнымызға алуға дайынбыз.
Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісі және мәслихаттары депутаттарының сайлауына түсетін үміткерлерді ұсыну кезеңі өз мәресіне жетіп қалды. Сайлау комиссияларына құжаттарды өткізу ісі ертең тоқтатылады. Бүгінде Алматы облысынан халық қалаулысы атағына үміткер 500-ден астам адам бар. Мемлекет басшысы әділетті Қазақстан құру идеясын алға тартып, ауқымды саяси өзгерістерді енгізді. Бірі мәжілістің кезектен тыс сайлауы. Бұл ықпалды парламент есеп беретін үкімет атты формулаға мән бермек. Президенттің қалауы да осы. Қазіргі таңда Алматы облысы бойынша орталық сайлау комиссиясына депутаттыққа үміткерлер үшін екі округті комиссия жұмыс істеп тұр. Олардың орталығы Қарасай ауданы мен Қонаев қаласында орналасқан. Ата заңға сәйкес Қазақстан Республикасы азаматтығы бар, және оның аумағында соңғы 10 жылда тұрақты тұрып жатқан адам парламент депутаты бола алады. Жасы 25-ке толған азамат мәжіліс депутаты болып сайланады, ал мәслихатқа қабылдаудың жөні бөлік. Бұл орынға өңірден 38 адам таңдалады. Ал енді мәслихаттарға келетін болса, Қазақстан Республикасының азаматы және жасы 20 жасқа толған, 20 жастан жоғары болу керек. Соның 19-ы бір мандаттық округтер арқылы, 19-ы партиялық тізімдер арқылы сайланатын болады. Сонымен қатар, қала Қонаев қаласының мәслихаты мен аудандарының мәслихаттарына депутаттарын сайлау үшін 190 сайлау округтер құрылған болатын. Яғни ол 190 сайлау округте 190 сайлау комиссиялар, округ сайлау комиссиялары қазіргі күні қызметтерін атқарып жатыр. Қазірге дейін Алматы облысынан орталық сайлау комиссиясына жалпы саны 525 адам құжаттарын өткізген. Олардың бір қатары өздерін депутаттыққа лайық деп көрсе, қалғаны партиялар мен қоғамдық ұйымдардан ұсынылып отыр. Жалпы үміткерлердің қатарында билікке ұмтылған әйелдер де жасы 20-дан енді асқан жастары да жетерлік. Енді мен ойлаймын, біздің елімізде белсенді, білімді, жаңағы білікті азаматтар, жас азаматтар көп, неге оларға өз жаңағы мүмкіндіктерін пайдаланбасқа, неге оларға жаңағы қоғамдық өмірге ат салысып, өздің жаңағы жас жігерін еліне, жеріне жұмсамасқа. Осы орайда мен ойлаймын, 20 жастағы депутат жақсы депутат болады деп, оған ешқандай күмәнім жоқ. Айта кетерлігі, депутаттыққа құжат қабылдау ертең 18:00-де аяқталады. Одан кейін олардың заңға белгіленген талаптарға сәйкестігі тексеріледі. Ол үшін кандидаттар мәліметтері прокуратура органдарына, әділет департаменті мен көші-қон басқармасының өкілдеріне жіберіледі. Одан кейін ғана ресми үміткер ретінде тіркеліп, мемлекетке жарна төлеуі тиіс. Бұл жұмыстар 10 күн ішінде аяқталады деп күтілуде. Жалпы елімізде мәжілістің кезектен тыс сайлауы 19 наурызға жоспарланып отыр. Ал барлық деңгейдегі мәслихаттардың сайлауын орталық сайлау комиссиясы белгілейді. Амина Құдайберген, Абылай Құттықбай, Жетісу арнасы. Сталинград шайқасындағы жеңіске 80 жыл. Осыған байланысты Алматыда халықаралық әскери тарихи конференция өтті. Оған Қырғызстан, Тәжікстан, Өзбекстан мен Ресейден қонақтар шақыртылған. Сондай-ақ еліміздің десанттық шабуылдаушы әскерлері, Ұлттық қауіпсіздік комитеті шекара қызметшілері, Бауыржан Момышұлы және жоғары оқу орындары әскери кафедраларының өкілдері қатысты. Сұм соғыстың ащы дәмін татып балалық шағынан айырылғандардың бірі Асима Жетпісбаева. Ол небәрі 12 жасында ата-анасынан бірдей айырылып, жетім қалған. Конференция барысында сөз алған ардагер Сталинград шайқасындағы жеңістің тарихи маңызын айтты. Айтуынша, дәл сол жеңістің арқасында вермахт әскері ойындағысын жүзеге асыра алмады. Яғни Кавказдағы кеңес одағынан ажыратып, Қызыл армия мен кеңес өнеркәсібін отынсыз қалдыру, Түркия мен Жапонияны соғысқа тарту ойы іске аспады. Получили мы два письма по дороге, едем на фронт. Майданнан әпкем екеуміз тек үш хат алдық. Біріншісі жолдан, екіншісі Сталинградқа келгеннен кейін, үшіншісі бомбалау күндізде, түнде де тоқтамай жатыр деп жазылған соңғы хат. Сталинград шайқасындағы жеңіс Ұлы Отан соғысының тарихындағы ең маңызды кезең еді. Ол арқылы бір емес, бірнеше күрделі әлемдік мәселелердің алдын алды. Конференция барысында қатысушылар Сталинград шайқасы кезіндегі әскери стратегияның дамуы, Қазақстан әскерлерінің орны мен рөліне тоқталды. Сондай-ақ соғыстың тынысын өзгерткен шайқастан алынған тағылым мен нәтижелер айтылды. Воином казахстанцам
Ол жеңіске жету үшін Сталинград шайқасымен онда ерлікпен шайқасып, қаза тапқан қазақ жауынгерлері өлшеусіз үлес қосты. Бүгінде Волгоградта Казахская деп аталатын көше бар. Ол батырлардың есімін мәңгі ұлықтаумен тең. Сонымен қатар 2018 жылы Генералдар кеңесі үкіметтік емес ұйымының делегациясы Мамаев қорғанға Қазақстан қаһармандарына ескерткіш орнатты. Шара соңында ұлттық кітапханада тақырыптық көрме ұйымдастырылған. Қонақтардың назарына 1946 жылы жарық көрген Сталинград шайқасы мен оның қатысушылары туралы кітаптардың ең сирек көшірмелері ұсынылды. Ақбота Оралқызы, Қазақстан Республикасы қарулы күштері Қонаев гарнизонының баспасөз қызметінің көмегімен. Ауыртпалықты бөлісте азаят. Қазақстанды құтқарушылар Түркияға аттанды. Олар жер сілкінісі салдарын жоюға жәрдемдеседі. Бұл Қазақстан президенті Қасым Жомарт Тоқаевтың тікелей тапсырмасы. Борт бірінші кезекте Газиантеп қаласына барады. Жасақ құрамында төтенше жағдайлар мекемесінің құтқарушылары, кинологиялық топ және апаттар медицинасы орталығының қызметкерлері бар. Олардың дені құтқару жұмыстарын жүргізуде көп жылдық тәжірибесі бар мамандар. Олар қажетті құрал-жабдықтармен, гидравликалық және пневматикалық жабдықтармен, гидравликалық домкраттар, пневмодомкраттар, перфораторлар, жарықтандыру құралдары, палаткалар, спутниктік терминалдар, каркасты модуль, арнайы автотехникамен қамтамасыз етілді. Кеше мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев Түркия президенті Режеп Тайып Ердоғанға көңіл айтты және үкіметке Түркияға шұғыл көмек көрсетуді тапсырғаны мәлім. Сыртқы істер министрлігі мәліметі бойынша қазіргі сәтке дейін онда Қазақстан азаматтары зардап шекті деген ақпарат келіп түскен жоқ. Түзу жолда жүргендерін қалайды. Алматы облысының Заречный ауылындағы Қазақстан Республикасы қылмыстық атқару жүйесінің ЛАЗ 155-12 түзеу мекемесінде теология кабинеті жандандырылды. Облыстық дін істері басқармасы түрмедегі шағын бөлмені жабдықтап, заманауи мультимедиалық құралдармен қамтамасыз еткен. Тақырыпты тілшіміз Ақбота Оралғызы жалғастырсын. Бүгінде ЛАЗ 155-12 түзеу мекемесінде мыңға жуық адам жазасын өтеп жатыр. Арасында терроризм үшін сотталған, тіпті террористік белсенді аймақтан қайтарылған азаматтар да бар. Олардың көзқарасы мен ұстанымын дұрыс арнаға бұру үшін мекемеде теолог, психолог мамандар жұмыс істейді. Оған қоса облыстық Ақниет қоғамдық қоры мен дін істері басқармасының өкілдері ақпараттық түсіндіру жұмыстарын жиі жүргізеді. Оның тиімділігін арттыру үшін басқармадағылар 3 миллион теңгеге жуық қаржы бөліп, теология кабинеті жабдықталыпты. Ондай оқыту үйретуге қажетті мультимедиалық құралдар орнатылған. Облыстық дін істері басқармасының қаржыландыруымен республикада алғашқы рет қылмыстық атқару жүйесі департаментіне қарасты түзеу мекемелерінің базасында осындай қазіргі жаңа заманауи мультимедиалық құрал жабдықтармен жабдықталған алғашқы теологиялық кабинет бұл Алматы облысының аумағында ашылып отыр. Негізгі мақсаты бұл біреу ақ дәстүрлі ислам құндылықтарына бейімдеу болып табылады және сол бойынша жаңағы жағдай жасау. Мұнда технологиялық жабдықтардан бөлек діни кітаптар мен басылымдар қойылды. Бұл азаматтармен жұмыс істеу барысында дәйекті дәлелдер келтіре отырып, көзқарасын дұрыс жаққа қарай өзгертуге септесті сала мамандары. Бұл жерде осы кабинеттің негізгі мақсаты осы жерде жаңа кітапханасына қойылған кітаптар біздердің осы жаңағы салт-дәстүріміздің аясындағы, одан кейін мынау жаңағы Ханафи мазхабымыздың негізгі классикалық кітаптары түп нұсқасынан арабшасынан тікелей аударма жасап беріп, соларға жаңағы түсіндіру жұмыстарын жүргізеді. Мен сондықтан бұл кабинеттің осы жердегі түзеу мекемесіндегі отырған азаматтарға өте үлкен жаңағы санасын тазартуға, діни бағытын дұрыстауға өте үлкен бір септігін тигізеді деп ойлаймыз. Діни сауаттылығымды арттырамын деген кез келген жазасын өтеуші теология кабинетінде арнайы мамандармен сұхбаттаса алады. Бұл бір жағынан азаматтарды бостандыққа шыққаннан кейін радикалды ағымдарға еруден сақтаса, екіншіден психологиялық тұрғыда дамытады. Біз өте қуаныштымыз. Бұл біз үшін керемет мүмкіндік. Мұнда діни білім алып, рухани тұрғыда дамуға болады. Шыны керек, бостандықта жүргенде де бұл тақырыпқа бейжай қарайтынмын. Ал қазір дінге деген қызығушылығым артты. Сондықтан ұйымдастырушыларға алғыс айтамын. Облыстық дін істері басқармасының өкілдерінің айтуынша, кабинетті жабдықтау пилоттық жоба аясында жүзеге асқан. Аталмыш бастама мұнымен шектелмейді. Алдағы уақытта жақсы нәтиже көрсетіп жатса, өңірдегі өзге де түзеу мекемелерінде заманауи технологиямен қамтылған теология кабинеттері ашылады, дейді сала мамандары. Ақбота Оралқызы, Бекжан Кенжебай, Жетісу арнасы, Алматы облысынан.
Қазақстан дзюдодан әлемдік гран-при турнирін өткізетін болды. Ол жылына бір рет Астана мен Алматы қалаларында жалауын желбіретін болды. Сонымен қатар спорттық ату түрлерінен еліміздің құрама командасы әлем кубығын ұтып алды. Күнегеше Парижде Жапон жекпе-жегінің кезекті бәсекесі өткен. Соның аясында Қазақстан дзюдо федерациясы мен халықаралық қауымдастық дәл осындай жарысты елімізде ұйымдастыру туралы 4 жылдық келісімшартқа қол қойды. Оған сәйкес Қазақстан 2023 жылдан 2026 жылдар аралығында әлемді гран-приді қабылдайды. Ол Астана және Алматы қалаларында Қазақстан барысы гранд-слэм атауымен өтеді. Сонымен қатар жарыс аяқталғаннан кейін жыл сайын тұрақты түрде халықаралық оқу-жаттығу лагерде болуы керек. Айта кетейік, жерлестеріміз үшін жаңа жыл сәтті басталды. Португалияда өткен алғашқы жарыста ұлттық құрама бір алтын мен екі күміс жеңіп алды. Тіпті ең жеңіл салмақта қос қазақ қызы финалға шығып тарихи нәтиже тіркеген. Ал Париждегі бәсекеде қоржынымыз екі қоламен толықты. Бұл жолы 48 келідегі Абиба Абужақынова және 73 келідегі Данияр Шамшаев жеңіс тұғырынан көрінді. Индонезияның Жакарта қаласында спорттық ату түрлері бойынша әлем кубогы мәресіне жетті. Жылдың алғашқы байрақты бәсекесі жерлестеріміз үшін жемісті болды. Ұлттық құрама қоржынына 10 медаль түсті, оның үшеуі алтын. Атап айтқанда Никита Чирюкин 25 метрден тапанша мен нысана көздеуде алдына жан салмады. Ал әйелдер арасында Арина Алтухова барлық мүмкіндігін ұтымды пайдаланып, ең үздік нәтижені тіркеді. Бұған қоса қыздарымыз командалық сында топ жарды. Пневматикалық мылтықтан нысана көздеуде Александра Ле, Елизавета Безрукова және Анастасия Григорьева үштігі ел намысын қорғады. Ұлттық құрама спортшылары 5 күміс пен 2 қола жеңіп алды. Бұл көрсеткіш жалпы командалық есепте бірінші орынға көтерілуге мүмкіндік берді. Айта кетейік, әлем кубогының қорытындысы бойынша жақсы нәтиже көрсеткен спортшыларға рейтингтік ұпайлар таратылады. Дәл осы тізімнен кейін Париж олимпиадасының жолдамалары сарапқа салынғанда негізгі рөлді атқарады. Жарқын Нұрланұлы, Жетісу телеарнасы. Шынықсаң, шымыр боларсың. Ұзынағаштағы спорт сарайында жасөспірімдер арасында баскетболдан аудан біріншілігі ту көтерді. Игі шара Қазақстан Республикасы спорт шебері. Жамбыл ауданының құрметті азаматы Бақытжан Әбдібайды еске алуға арналған. Жарысқа өңірдің әр ауылынан іріктеліп 8 команда өзара бақ сынады. Тақырыпты тілшіміз толықтырады. Аталмыш қолдоп бәсекесінің Бақытжан Әбдібайды еске алуға арналуы тегін емес. Ол өз кезінде ұлттық құрама сапында болған баскетболдан Қазақстан Республикасының спорт шебері. Осы спорт түрінің елде дамуына аянбай тер төккен ерен тұлға. Дүбірлі доданың ашылу салтанатында сөз алған ел ағалары осылай деп сөз сабақтады. Атадан ұл тусиды, ата жолын қусиды дейді қазақта. Аталмыш турнирге айтулы тұлғаның туған немересі де қатысып, өз өнерін паш етуге ниеттеніп келіпті. Мен Бақытжан Әбдібаев атамыздың туған немересімін. Мен де атам сияқты спорт шебері болғым келеді және соның жолын қуалап жүрмін. Мен қазір Шолақ қаралы негізгі орта мектеп командасында ойнаймын. Біз 5 жылдан аса уақыт бойы тренироваться етеміз. Осылай аудандық және облыстық жарыстарда бірнеше түркін чемпионы болғанбыз. Осы атамның турнирі бүгінге жақсы дайындықпен келдік. Және де осы жарыста атаның атын шығарып, Шолақ қаралы командасы ұтады дегенге сенемін. Мен бар күшімді қосам. Айта кетсек, аталмыш додаға Жамбыл ауданының әр аймағынан 8 команда іріктеліп келген. Ұзын саны 80-нен аса спортшы өз шеберліктерін байқасты. Бүгінде облыс аумағындағы баскетболшылардың саны артып, тактикалық деңгейі күн санап көтеріліп келеді дейді сала жауаптылары. Бізде баскетбол спорты облыста мектеп аралық өте жақсы дамыған, оның үстінде қазір кәсібиде өте жақсы дамыған, оның ең жақсы дамыған өңір ол Алматы облысы Қонаев қаласындағы баскетболшыларымыз. Ол Қазақстан Республикасында мына соңғы 3-те-3 ойнайтын баскетболдан чемпион Қазақстан болып жатыр. Қыздарымыз, ұлдарымыз биылғы 2023 жылы нәтижеге жақсы қол жеткіземіз деп ойлап отырмыз. Осы баскетболшыларымызды да клуб аралық турнирларға шығарсақ деген өзіміздің жоспарымыз бар. Жарыс жеңімпаздары арнайы кубок және медальдармен марапатталады. Ал ең жақсы ойын өрнегін көрсеткен спортшылар аудан құрамасына іріктеліп, облыстық жарыстарға жолдама алмақ. Құрманжан Қасымжанұлы, Айдос Қалиев, Жетісу арнасы. Әзірге келіп түскен ақпараттар легі осындай, Жетісу арнасы қосулы болсын.